Украинадағы Чернобыль атом электр станциясының 30 жыл бұрын қираған 4-ші энергоблогына доға тәріздес қақпа қойылды. Әлемдегі ең ірі жаңа құрылымның қауқары Нью-Йорктегі 93 метрлік азаттық мүсіні немесе Лондондағы биіктігі 96 метрден асатын Биг Бен арасын жабуға толық жетер еді. Әлем үшін маңызы ерекше қоршаған ортаны радиациядан қорғап тұратын нысан туралы Ернат Қашқынов әңгімелейді. 2016 жылдың 30-шы қарашасында бұрынғы бетон қақпаның 30 жылға арналған жарамдылық мерзімі аяқталды. Оның орнына қойылған жаңа нысан 100 жыл бойы кәдеге жарайды. Құрылымды жасау әлемнің 40 елінен 10 мың маман атсалысқан. Оның жобасына 2007 жылы француз компаниясы кірісіп, құрылыс 2012 жылы басталды. 100 років радиационной безопасности. Бүгіннен бастап радиациялық қауіпсіздікке 100 жыл кепіл беруге әбден болады. Украина мен әлем біріккен кезде тау қопаруға болатын бәрінің көзі көрді. Бір жеңнен қол бір жағадан бас шығара отырып, біз әлемді ядролық қауіп-қатермен ластанудан қорғай аламыз. Жобаға 2 миллиард доллар жұмсалды. Осы қаржыны жинау үшін 46 ел донор болған. Оның арасында Қазақстан да бар. Жаңа нысан толық пайдалануға бір жылдан кейін беріледі. Әзірге барлық жүйе сынақтан өтіп жатыр. В нашей стратегии предбачено, что это будет зона специального промыслового использования. Біздің стратегия бойынша бұл жер арнайы өнеркәсіптік мақсатта пайдаланылатын аймақ ретінде қарастырылған. Осы аумақта украиналық атом электр станцияларының өңделген ядролық отын сақтайтын қойма салу жоспарда бар. Сондай-ақ аталған аймақта күн энергетикасын дамытуға болады. Сонымен бірге оқшауланған аймақта күн қуатын өндіруге арналған парк салу жоспарланып отыр. Қуаттылығы 1200 мегаватқа жететін станция Украинада өндірілетін барлық электр энергияның 1% қамтымақ. Ғалымдар оқшау аумақта алдағы 24 мың жыл бойы ешқандай іс бастауға болмайтын айтады. Алайда Чернобыль табиғаты жанданып келеді. Соңғы жылдары онда өсімдіктің 19 түрі өркен жайып, қызыл кітапқа енген жануарлардың 54 түрі өсіп өнген. Ернат Қашқынов, Анна Панашук, Михаил Мищенко, Хабар 24, Киев, Украина.